Вакцина алып 30-қа қол жеткіз. Қорқыт атында Қызылорда университеті вакцина қабылдаған оқытушылар мен студенттер үшін осындай акция ұйымдастырды. Індетті тоқтатудың бірден бір жолы екпе алу. Сондықтан ұжымдық иммунитетті қалыптастырып, екпе алуды жылдамдату қажет. Бүгінде университет қабырғасында жұмыс істейтін қызметкерлердің 87%-ы, ал студенттердің 50%-дан астамы вакцина алған. Ал ұйымдастырылып отырған акция жеңімпаздары кездейсоқ тәсілмен анықталды. Қатысушылар оны Instagram әлеуметтік желісі арқылы тікелей эфирде тамашалады. Айта кетейік, бұл шара алдағы уақытта да жалғаспақ. Вакцина алу процесін жылдамдату үшін біз көптеген жақсы-жақсы ынталандыру сыйлықтарын қойып жатырмыз. Оның біріншісі 30 студентке Нұр-Сұлтан қаласына арнайы іссапар ұйымдастыру жоспарлануда. Сонымен қатар тағы да 30 студентімізге арнайы жазғы еңбек демалыс лагеріне жіберу жолдамамен, сонымен қатар профессор оқытушыларымызға арнайы спорттық сауықтыру кешеніне, сонымен қатар фитнес залға 30-30-дан тегін жолдама. Және де біздің ауылдан келген вакцина қабылдаған білім алушыларымызға жатақханада тұру 50% жеңілдігі 30 студентке. Бұның барлығы әрине ынталандыру сыйлықтары. Дегенмен де адамның денсаулығы, оның қоғам алдындағы жауапкершілігі, сонымен қатар өзімен қатар жан-жағындағы ұжымдастарға ауруды жұқтырмау мәселесі одан да жоғары тұрады.